Атырау жастары бағдарламасы бойынша 24 адам үйлі болады. 35 жасқа дейінгі балаларға баспана алуға көмектесетін бұл мемлекеттік жобаға қатысуға 830 адам өтініш білдірген. Оларға денсаулық, спорт, білім, мәдениет салаларында, бұқаралық ақпарат құралдарында, жоғары оқу орындарында еңбек ететін адамдар, мемлекеттік қызметкерлер. Сонымен қатар облыстағы ата-анасының қамқорынсыз қалған және жетім балалар да бұл бағдарламаның қатысушысы бола алады. Олардың қызмет саласы ескерілмейді. Үкімет тарапынан бөлінген 1 миллиард қаржы толық игерілмегенше жылжымайтын мүлікке ие болатындардың қатары толыға бермек. Жастар бағдарламасы бойынша біз 55 адамның тізімін мына ұпай санына байланысты отбасы банкке жолдаған болатынбыз. Қазіргі уақытта 24 адам төлем қабілеттілігін анықтады. 25 адамның ішіне қалған 31 адам төлем қабілеттілігіне өтпеді. Соған байланысты біз қосымша тізімде тұрған 31 адамның тізімін мына ұпайына сәйкес жинаған, мына жұмыс жасаған жылына сәйкес жасақталған ұпайына сәйкес банкке жолдау бүгінгі күнде жолдап жатырмыз.